Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен үй жағдайында қуырдақ дайындаймыз. Ең алдымен етімізді дайындап аламыз. Қазанымызға май құйып, кішкене қыздырып алып, етімізді сала бастаймыз. Етіміздің суы тартылғанша бетін жауып, жай отта 40-45 минуттай бұқтырамыз. Етіміз видеодағыдай қуырылады. Етіміз бұқтырылып тұрғанда біз картоп, пияздарымызды тазалап, турап аламыз. Суы тартылған етіміздің үстіне пиязымызды салып қуырамыз. Етіміз бен пиязымыз қуырылып жатқанда үстіне бір ас қасық тұз саламыз. Видеодағыдай қуырылып болған кезде үстіне картоп саламыз. Картопымызды салған соң азырақ су құйып, бетін жауып 30-40 минутқа бұқтырамыз. Қуырдағымыз дәмді, еттері өте жұмсақ болып пісті. Мен барлығын көз мөлшерімен жасадым. Егер сіздерге ұнаған болса, үй жағдайында жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған Айдана, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.